Бір жаққа барып кетейінші. Айтпақшы, мен ана кабан сатып. Кабан сатып. Менде бір М4-ке заказ берген болатын. Быч болады дейді ғой. Алды бампер майысқан дейді. Бірақ выхлоп мыхлоп турболар салынған екен. Соны көріп кетейінші. Осы Макдакқа алып келемін дейді ғой, Макдональдске. Макабуата дей ма, соған Макдональдс. Тамақ жейтін жер. Ана тұрған таксист машинаның ар жағында деп айтты, міне тұр екен. Жоқ, мәлі. Бүгін епет шығын. Бампер қақты майысқан, А жоқ, мына жер шамалы қисайыпты. Бірақ жақсы аның қараңғы қандай сыныпты. Осы ауылда астау жөндеп тастағам, кәне артын күні шарт жаман соққан деді. Мынаның артын айналан көру керек қой кәне. Ой, қоптап қойыпты, кәне көрейік. Мынаның артын не пәле болып кеткен мынаның артына. Е-мое. Бірақ жақсы жүреді. И, өл. Коронавирустан сақтану жолдары. Давайте расскажи. Сабынмен мұқият жуу немесе антисептик негіздегі құралдармен сүрту, қолмен ауыз, мұрын, көзді ұстамау. Кеттік. Немесе түшкіргенде орамал пайдалану, немесе ауыз бен мұрынды шынтақпен бір О, экран бар екен, кеттік. Ема, бірінші рет М4 алып тұрмын, бар емес пе? М5-тен гөрі М4 жақсы. Ема. Мынау мықты жүретін сияқты ғой, вроде да. Ема. Титанкасын ауыстырмаймын, аққа қояйын. Номерін өзіме ауыстырып алдым айтпақшы. Ана шымылсың ғой біртүрлі. Енді осындай соға тастап кетейін. Алло, жігіттер, е. Алло, е. Я мына бір М4 тастап кетемін, соны жөндеп қоярсыңдар деп. Сосын аққа бояп, тонировка салыңдар просто. Я ма? Я, я, болды ғой. Давай, давай, болды. Тастап кетейін мына. У, а так мында М4 бар. Ес, ес. Мынаның просто так мынау дейтін. Е, ма. Е, ма, мынау бычыт қой дейтін. Бұрлық па, кәдімгі. Кетті ме? Кеттім. Так, осы жаққа косой М4 тастап кетемін деді. Соны жөндеп, сосын аққа барып тонировка салды деді ғой да, кәні көрейік. Мынау ма? А, жоқ, мынау екен. Е, мынау осыны осы ау дейді ғана ойлап қалайын. Мынау дейтін бычыт қой десең да. Алды шамалы майысқан екен, бампер соғылған. Вроде іші салондар нормально. Е, мына арты дейтін не болып кеткен? Вау, КЗ 66 лауа 06 дейді. Мықты, мықты. Енді бұны тюнинговать етіп қойын. Енді тюнинговать етіп қоя салайық. Мына осы жерге қоямын. Болды, тюнинговать етуге кірісейін. Енді М4 дайын болды деп айтқан болатын, кілтін маған беріп жүрді, кәне көрейінші. Ё-моё. Көргім келіп жатыр жаман М4-ің қандай болды екен. Ал көрейік. Мына менің М4-ім ба, әлде мына менің М4-ім емес па? Конкретно аққа бояп қойған қып-қызыл тонировка. Кәне артын көрейікші. Мә, арты дерзкий. Арты андай болады. Е, мына номер көргенде, күшті көрген мынандай болады екен ғой. Мә, мықты, мықты. Ана номерге өзімдікі тіркеп тастағансың ғой, кажется, дейтін. Ойбай, ойбай, абайла, абайла, айба, абай, ойбай, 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 абайла. Күн түссін, күн түсіп, мынау машинамен киіп тұру керек қой. Да и бұл қаяқ боламыз екен. Жаққа біреу менімен жарысым екен. Машинаны көрсек, ешкім жарыспайтын шығар. Е, ГТР-іміз ешкім жарыспайды. ГТР ма? Сосын ГТР мен немен солар жарысып, ГТР мен Шевроле Камаро қалғандары вообще жарыспайтын шығар менің машинамен. Дейтін. О, міне келдім. Ой! What the fuck? Жүрші. Как будто бір тұр бар емес пе, жым. Жымын соқтың ғой мына енді. Тас ұшты ғой. Тас ұшты ғой, арты нормально ма? Ертең нормально бола береді. Келеміз былайынан дрифт. Ойбай. Е, братан, кешіре. Ұрамайсың ба? Айтпақшы, братан, сен мен М4-мен жарысасың ба? Я қойшы, жарыспаймын сен М4-ім дейтін. Псих братан, сен ше? Е, жарыспаймын, қойшы, М4-ім. Митсу. Биши дүкені рублей, Митсубиши. Е, аға, менің М4-мен жарыспаймын анау тұр. Е, жоқ, кетші, жарыспаймын анау шыртады. Е, мынау. Это мына адамды да сап көрейікші. Ей, кешір, братан. Е, ойнамайсың ба? Артық жарысасың ба? Мен ана жерде тұрған М4-мен. Етші, жарыспаймын. Е, братан, не істеп тұрсыңдар? Е, сол қазір жарыстырамыз салайын деп тұрғанбыз, жарысып отыр шамалыдан соң. Мына Камаромен ГТР жарысайын деп отыр. Сен де жарыспайсың. Ой, ешкім жарыспайды шығар менімен. Айырып көрсетеді бәрі. Олай болса, білмеймін. Ана тұрған X6-мен тұрған адам жарысып көру, жарысатын жоқ. Ой, ойбай, ойбай, ойбай. Мынау дрифттің айырысы. Ойбай, артында от дейтін атып шығады ғой. Кәне, көлігімді заправить етіп алайын. Апарып қойып алайын. Болды. Е, шамалы ғана не істеп тауып. Вау, X6, осымен жарысып көремін деймін. Осы жарыса дұрыс болады. Кәне, ой, машина дұрыс жетпей қалды. Көлігімді құптап кетейін, басқа біреу ұрлап кетсе тағы да. Е, бамперлерін ауыстырмапты, дұрыс болыпты. Е, қайда тұрады бұлар? Что, мынаның үстінде сияқты. Мынаның үстінде сияқты. И, короче, анау жарыспаймын дейді. Сондай екен. Менің М4-ім дейтін айырам и белгілі деп тұр ғой. Кетті. Кетті. Ойбай, ойбай, маған дрифт деп тұр ма мынау ма? Что-то қатты жүріп тұрған сияқты, дрифт емес. Кән, бір дрифт жіберейік та, бірақ дрифт жібермесе мен жүре алмаймын. О, аты жолға дәл түсесің бе? Көтлерге көрсетейін бұл машинаны дейтін. Таң қалып қалсам. Бір менің көршім бар, сол Range Rover бар. Ема, мына жеріне не болып кеткен? Ема, мына жері бұзылып қалды ғой. Е, бірақ оны өзім де жөндей саламын. Ондай жерлер маған қиын емес. Просто кіре аласың, саламыз, болды. Істей берейін ал. Ойбай, мен неге алып бара жатырмын деп қойшыш. Ал енді жөндеуге кірісейін. И боята жөндеп тастаған соң енді мен үйге барып Сіздерге көрсетейін. Бір досым, бір көрші досым бар еді, Range Rover бар. Соны көрсем, мынау кері майысып жоқ қой, кәне көрейінші. Мықты де, мықты, мықты. Я немене машинам тұрып қалып жатыр, е? Ойбай, қайда кетті? Ойбай, ойбай, соғысқа ма? О, дрифтовать жеткенсің ғой. Что-то бұл тағы да дрифт қалап тұрған сияқты ғой. Да, давайте дрифтовать етіп жіберейік, бір рет болса да. Біздер высокий адамдармыз ғой. Жаңа машинаны мына Макдактан алдым ғой, Макдональдстен. Досымның машинасы тұр ғой. Дос, что-то досым бүгін ешқайда кетпеген сияқты. Е, досым, қара, досым, түк-түк, шық бері, досым. А так футасынан қызық қой, ана видеосынан ема. Қаяқтан алды деп ойлап өткен жерде. Шөптердің арасына тығып кетейік та, шамалы айт. Сосын. О, давай, давай. О, давай, давай. О, сик, сик, давайте, давайте, сик. Кеттім. Ну, так. Кеттім үйге кірейін.